жар жар алма мойына сұңқар қош есен бол құрбым ай құрбылықпен жүрдім жай бір күн ауру бір күн сау таба алмадым бабыңдай өткен іске өкінбе бір келмесін Асылым, сен шынымен де киімдерін жинап қойдың ба? А? Түй, апам әлі есін жиған жоқ қой. Оның үстіне Асқар. Мен білмеймін, менің ерке балам бар ғой, керемет жігіт қой. Үй, қалай ғана қиып кетіп бара жатырсың оны. Апам жақсарып қалды ғой. Мен білмеймін, қайда. Енді біраз уақытта бәрі есіне түсетін шығар. Оған дейін шығайда кетпейім ғой. Асқар өзі білер. Оның отбасын ойлап жүрген шамалық. Үй, қайдағы? Күні түні сендерді ойлайып, сұлтаным менің, сұлтаным менің деп жаны қалмайды тұра. Кеше мәселе тек ойлауда ғана емес қой. Енді? Әрекетінен байқалмайды. Әрекет. Сен қой ондайыңды. Сен оған тағы да бір мүмкіндік бер. Апа, мен үйіме барып қайтайын. Балалардың жағдайын білейін. Енем де мазасызданып жүр. Кімнің баласы боласың айналайын? Ау? Апа, мен ғой Айша. Сіздің қызыңыз. Қайт. Қайта бер. Ал тауықтар немене шулап кетті? Сойып тастайтын қораз екен бар ғой. Түү, мынаның де ыстығы бетімізге өріп тұр ғой. Таң атпай нан пісіргенсіңдер ме? Бізде күнде қылыш нан пісіреді ғой. Сармаймен жеген жақсы көреді. Кеш қыл сен пісірдің ба? Иә. Шын? Қолыңа дерт бермесін қылыш. Әумин. Айташ, Айсара, кеше Балзиян ренжітіп алдым. Соған бір подаркама бір сыйлық алу керек еді. Не алсам болады? Не ренжіскен сайын сыйлық аласың ба? Өзіміз осы сыйлық алмаймыз ғой. Ой, Айсара, сенің заманың емес қазір.
Kızlarga sıylık sıyla görüp kız. Әйтпесе қарамайды. Ой, бұрмаян. Бір қызды өзіңе қаратамасаң, неменесіне еркек боп шалбар киіп жүрсің, а? Айтпақшы, мені әкімшілік шақыртып жатыр. Қош? Иә. Шақыртты ма сені? Шақыртты. Может, сен әкім боласың. Ойлашы, Арыстан. Әкімнің қайынысың, ауылда гүрс-гүрс етіп жүресің, мә? Жетеміз, Құдайға шүкір, ол күнге. Мен күнде аффирмация айтамын ғой. Түнімен аффирмация айтамын. Арифметикаңа рахмет әрине. Рахмет, кетуім керек, давай. Әкімшіліктен шыққаннан кейін міндетті түрде хабарлашы. Мені бір үздіктіріп қоймашы. Сосын мына жаңа костюм алып бергеннен кейін бүйтіп есеңді көтеріп жүрсейші. Ой, білесің ғой, ол істелмейді ғой менің денем. Жарайды, сен анау мәдібек алып барады ауруханаға, жарай ма? Береке себе. Давай. Қайыным отыр ау демейді ғой. Байыңды шығарып сап болсаң, бауырыңа да көңіл бөлерсің мүмкін. Не алсам болады? Не қыласың оған сыйлық алып беріп? Не, әлде саған намек тастай ма сыйлық алып бер деп? Ой, айтқан жоқ, мен өзім алып берейін деп отырмын оған. Әпермей онда немене алып бересің? Не үшін алып бересің? Айтшы, ақшаң тасып жатыр ма? Мен сенен ақыл сұраған бар ғой, мен де ақымақпын бар ғой. Сұрама ақыл менен, ақша жайында ақыл сұрама, сыйлық жайында ақыл сұрама менен. Саған кейде шыдап жүрген қылшыды аяйын бар ғой, жаным ашиды сол қылышқа. Маған жаның ашысын сен. Қошайын. Нең бар? Қылышты гүлдендіріп, үйін гүлдендіріп отқан мен емес пе? Соны енең естімесін соны. Ести берсін. Қошайын. Әні, әкім болайын деп отыр. Айсараның арқасы бәрі. Түнімен осы Құдайға жалынып, аффирмация айтып шығамыз. Уайымдама? Несіне уайымдайсың? Біз бармыз ғой, қараймыз. Сен ана ата-енеңе сәлем айт. Жарай ма? Жарайды. Уайымдамаңыз, өзіміз қараймыз. Иә. Жақсылап. Бармыз ғой біз. Мен енді балаларыма барып қайтам ғой. Енеме айтам, жағдайды түсіндірем. Түсінетін шығар енді. Әрине түсінеді. Сіздерге рахмет. Анама дұрыстап қараңдар. Қараймыз, өзіміздің анамыздай ғой. Иә. Ал. Ал, жарайды. Жолыңыз болсын. Жақсы. Қайтсын енді, анасы ғой уайымдайды. Сол ғой. Кейінгі кезде көп жаттығатын болыпсың. Кімге ұнай алмай жүрсің? Құмаш, мен үнемі жаттығып жүрем ғой. Қазір жаттығатын уақыт емес қой. Апамыздың жағдай анал. Біздің жайымыз мынау. Сен жүрсің, как всегда, өзіңді ғана ойлап. Екеуміздің ажырасып жатқанымыз ойыңа кіріп шықпайды. Несіне ренжимін? Сен мені түсінбейсің де, түсінген де емессің. Тырыспайсың да қой. Ажырасайық деген өзің. Енді бәрін басынан бастайық десем, өзің қарсы боласың. Енді кеп, менігінен ұрсытсың. Қойш болды. Саған бәрін басынан бастай салу оңай екен ғой. Бастай бер, еш қысылма. Онсыз да қысылып жүрген сен жоқсың. Ажыраспай жатып біреу тауып алыпсың ғой. Ертең мен кетсем, үйленіп те алатын шығарсың. Түсінбедім, сен не деп жатсың? Еш нәрсе, жаттыға берсін. Кезіміз ғой ерлік, кезіміз ғой сермек. Бізде түрлі жылыстар бар, әйел біле бермейді. Жақсы, жарайды. Кіре беріңіз. Қай жеріңіз? А, иә, иә. Кешіріңіз. Ассалаумағалейкем. Әкім мырза, қалыңыз қалай? Амансыз ба? Көңіл күйіңіз жоқ па қалай өзі? Телефоным зарядка алмай жатыр. Ой, отыршы.
Не, аяғың астында зарядка тұр, не, резетка тұр. Қош. Но ма? Иә. Қосылып тұр ма? Иә. Итерсей. Бастым ба? Бастыш. Бастырма ғой. Ай, енді кетті мен. Тейді ма? Сіз шақыртты деп ұшып келдім аға. Тыныштық па? Тыныштық болғанда былай ғой. Саған бір жаңалығым бар. Иә. Тіпті жақсы жаңалық. Сүйінші десек те болады. Сүйінші дейсіз ба? Иә. Ойпырмай аға. Олай болса сүйіншіңізге бір тай. Ой, тай деппін ғой бір бие аға. Иә. Бірақ енді аға өзіңіз білесіз, мемлекеттік қызметкерлердің арасында бір-біріне сыйлық алып берісуге болмайды ғой. Е, өтірік күлмеш, тыңдап алсай, тыңдап алсай. Иә, кешір аға. Мен әкімдіктен кетемін. Отыр. Сонғын менің орныма лайықты деп сені шештік. Аға, отырш. Аудандықтар да айтты, дұрыс деді. Е, отырш. Сол, білесің ғой, қылыш. Аудандықтар мен сөзімді жерге тастамайды ғой. Түгірсем, түгірігімді қағып алады ғой, білесің ғой. Аға, енді сіз біздің ауылдың осы бетке ұстар азаматысыз ғой аға. Осы халық жақсы көреді ғой бізді. Ертең сіз ауданға барсаңыз, ауданның да халқы сізді жақсы көретін болады аға. Тыңда. Әкімдікте жұмыс бастан асады. Мектептегі шаруаларыңды бітір де понедельникке жұмысқа шық. Қалай сонда шыға берейін ба? Шыға бер. Аға, рахмет сізге. Ей, тықшанан. Е, аға, рахмет сізге. Жұмысқа кірісетін болады. Тықсайшы деп сөйлеймін. Басып атырмын, басып атырмын аға. Бас. Қалай? Қатты бас. Аға. Ай, енді кетті. Аға, рахмет сізге. Үмітіңізді ақтайым аға. Мен кабинетті бар ғой, жуып тазалап, құжаттарға мұқият болып отырамын аға. Бас, бос. Жүре берейін ба? Жүре бер. Жақсы аға, осы бір сізге зарядка әперу керек еді аға. Айсарамен келісіп бір. Ей, айтпашы Айсарам. Нервім қозы. Айсара, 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 Айсара. Бар, бар. Жақсы аға. Ал жақсы. Пока, әкім мырза. Көріскенше. Конечно, мен әкім болам. Мен әкім болмағанда кім әкім болады? Поздравляю, Қылышбек Темірбекұлы. Рахмет, оқасы уақытша бәрі. Иә, иә, жарайды, жарайды. Иә. Кешке үйге келген. Все, давай. Қатты қуана бермей ешкім айтпа. Жоқ, айтпаймын, айтпаймын, айтпаймын. Жақсы. Болды деймін. Иә. Осы ауылдың енді королева сен болайын деп тұрсың ғой. Уф, ой, арманыма жеттім ау. Байқа енді әкім. Әкім болған екен қылыш. Тоқал тауып алмасын өзің қасына. Жоқ, ей. Байқа, ақырын жүр, әкімнің әйелін алып келе жатсың. Байқап жүр. Машинеңде кім отырғанын білші сен енді. Астыма мінген ахатым дина душка. Дина душка. Шабамын көңілі ашып не мүлішке. Не мүлішке. Не стоитын асевете жит етуге. Жит етуге. Азырақ ойна күлмей мала душка. Мала душка. Зұлқия, ұрқия, қатирай, сағирай, күлзипай, назирай, жинағимай, бәдімай. Я люблю тебя. О, ісің өнімді болсын.
Бұл еденді мен талай жуған. Қалайсың? Жақсы, өзім. Жақсы. Әйел көмектесіп жіберейін. Жоқ, өзім жуам. Ой, менен қалған бұл. Рахмет. Асқар, келгенің жақсы болды. Жаттығы жасайтын адам таппай жүрдім. Ауылға келгелі дұрыстап жаттықпадым. Осылай еден жуған болмаса. Форумымды жоғалтып алып жүрермін. Өзің білесің, мұнда спаринг көрсететін адам жоқ қой. Кел, екеуміз күресейік. Менімен ба? Қой, айналайын, қыз баламен күресіп жынырдым ба мен? Жай жаттығу ғой. Әлде қорқып тұрсың ба? Алаңдама, еш жеріңді ауыртпай. Қалай болар екен? Жарайды. Бірақ бір жерің жарақаттап жылап отырмасасың? Алаңдамасаңыз болады, жүктілік жақсы өтіп жатыр. Көп ашуланбаңыз, дұрыс тамақтаныңыз. Және көбірек жаяу жүруге кеңес берем. Мен қалай жаяу жүрем? Мен әкімнің әйелімін ғой. Сіз естідіңіз ба, айтпақшы, қылыш әкім болды ғой? А, жоқ, естімедім. Құтты болсын. Әй, негіз қылыш әкім болуға бұрыннан лайық қой. Өзі бармады, мектебін қимады. Сөйтсе ондай қылыш сияқты мамандар жоқ екен қазір. Сонымен ақыр әкім болды. Ой, қылыштың жағдайын жасадым. Қылыштың аузына бар жақсыны тостым. Үстіне бар жақсыны кигіздім. Басқа елдер сияқты мен жұмыс істеймін. Баладан шаршадым деп никогда айтқан емеспін. Енеммен өзімнің екі ортада мен кәдімгідей шапқыладым. Қылыш бар жақсыны, ішсін, жесін деп. Үйге келгенде аяғымыздың ұшымен жүреміз. Қылыш жұмысын жасасын деп. Міне, қылыш әкім болды. Қылыш әкім болғанда да халқына жақын болады. Негізі менің басқа да науқастарым бар еді. Менің де уақытым жоқ қазір. Ой, Мәпек, қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсымыз, бәрі жақсы. Әй, сен мұнда не істеп жүрсің? Айсарын алып келгем. А, айтпақшы, Балқияның нөмірін берші маған. Оны не істейсің? Жай, жағдайын білейін деген. А, жарайды, берейін. Ұстай тұршы, қазір, қазір. Алло. Қаз келеді, мама. Қалыңыз қалай? Ал, құттықтап қойыңыз. Олыңыз осы ауылдың әкімі болды. Дұрыс болған екен. Қуанбайсыз ба? О, құлшын. О, құтты болсын. О, рахмет ат. Еліміздің, жеріміздің үлкен арлы азаматы бол. Еңбегің жансын. Рахмет. Әй, жаным сол. Аха. Әй, жаным сол. Қош келдіңіз. Жақсы, жақсы. Түрлі өтіңіз, жоғар шығыңыз. Күлім қалау қалайсың? Отыра беріңіз, отыра беріңіз. Түндемей қапты ғой. Иә. Апау! Апа! Танымадыңыз ба? Қасымата ғой. Құдай қосқан көршіңізші. Бұл кісі қазір қалада ұлымен тұрып жатыр. Аха. Мына сіздің қалыңызды арнайы білу үшін келіпті. Дұрыс болған екен, дұрыс, дұрыс. Апа. Құдай бергенші. Кәдімгі Құдай берген. Мына бала неге айғайлайтын ғой? Темірбек бар емес па? Темірбектің баласы ғой? Иә. Общым, сол Құдай берген маған хабарласты. Бір жақсы бір білікті маманды тауыпты. Жақсы врач дейді. Сол кісіге көрсетіп алайық дейді сізді. Уайымдамаңызшы, бәрі жақсы болады, жарай ма? Дұрыс. Дұрыс болған екен. Иә. Ата, ендеше не отырсың? Мен ана келіндеріңізге айтып қазан көтертейін. Бәрекелді. Кешке жақын қурдақ.
Сұлулардың сұлуы, Балзия, қалайсың? Жақсы. Мен де жақсым. Сұрағаныңа рахмет. Әлі ренжіп жүрген сияқтысың ғой маған, ә? Я, кішкене алынды. Қоянжығымыз тап қалды ғой. Ренжіме. Е, давай ұмытайық Балзия бәрін, ә? Кішкене ой сергітіп, ой сергітіп қалаға барып қайтамыз ба? Қыдырайық кішкене. Қалаға барғым келмейді. Неге? Көңілім қалған. Қаланың адамдары 200-ді. Қызықсың, Балзия, қалада неше түрлі адамдар тұрады, оның бәрін 200 деп айтамайсың ғой. Әр адам әртүрлі, бір адам бір түрлі, қайсы бірін. Сен не істеп жүрсің мында? Сені көргім келмейді. Мен сені көргім келмейді. Тыңдашы. Қалай келдің, солай кет. Сөйлесуіміз керек. Е, Балзия көргім келмейді деді ғой. Кет дегенде мен не дегенін білесің ғой, ә? Ой, естіп бар. Менің кету кетпеуім шешетін сен кімсің? Араласпай жайыңа тұр, артур. Е, а так мен Балзияның жігіті боламын. Жігіті? Е. Е, түсінбедік. Одан да түріңе қарай алмайсың ба? Ей, түсінбедің ау деймін, кет дегенде ит те кетеді. Айбай! Айбай, мама! Жарайды, онда былай қылшы, анау үлкен шкаф тұр ғой. Бұл болса ше? Орта бойлы шкаф тұр. Сонымен кішкентай шкаф тұр, соны ашшы. Бар ма? Осы үшін маған звондау керек па? Болды, не усугубляй ситуацию, пожалуйста, давай. Қызығайын. Ой, қылжа, ассалаумалейкум. Әкім мырза, құтты болсын. Уағалейкум. Айсарадан не істеп отырмын? Иә, жоқ, істі болсын саған да. Әкім болсаң халқыңа жақын бол дейді. Сосын ана не? Ясасын өзім айтамын. Бір үйге бір әкім жетеді ғой. Сен неге өйстіп тиісіп қаласың адамға? Нең бар, нең бар үйтіп айтып, бір әкім жетеді деп. Не қыласың сен соны? Шын ғой. Әй, Мәдібек әкім болса мен модель болатын шығармын. Бұл үйде бірақ әкім бар, ол сен. Сен соған лайықсың. Бұл өзінің артын жетістіріп басын бықсып жүрген. Білесің ба, бұл бүгін не істеді? Немене? Валямен кездесті ауруханада. Қойшы. Иә? Қайтадан ба? Иә. Қойшы, мүмкін емес. Ол сен ауруханаға алып барды ғой. Қалай сен? Мүмкін емес. Мен сылтауратып алып барған шығар, қылыштан қайдан білесің? Ойбай, ана Валяның баласын көріп, өз баласындай құшақтап еміреніп кәдімгідей. Ана сарғатының бетін білсе қан шықпайды. Оның баған екен. Қайсара, қойшы жаным, ей, қойшы. Доказательствам жоқ қой. Тұрашы мынаны, давай. Бол. Ойбай. Кетті ма анау? Иә, кетті. Ә, жаман тиді бар ғой. Нежданчик кетті ғой, бірінші руым керек еді бар ғой, сразу сөзі. Ә, саған ертең істетін болды ғой тағы да мынау. Кім анау? Бұрынғы жігітім ғой. Мазаламайды енді. Мазаламас екен енді. Демек, менің жігітім болдым де. Менің неге хабарым жоқ одан? Жоқ, ей. Жаңағы сөздің реті келгесін айта салғам ғой. Әйтпесе ондай ойымда да жоқ негізі. Сонда жігітім болғың келмей ма не? Ойбай, ойнап айтам, көзің шайнап кетті ғой. Оң қатып қалыптың адам. Балқия, ау, ау. Сен осындасың ба? Иә, иә, бісінде, кел. Ойбай, мәссаған крас. Сабица, мә, көйлекті қатырыпсың, қандай әдемі. Тұра қып-қызыл клубничка болып тұрсың ғой, қайдан аласың? Ей, қырышыш оқуға кеткен жақсы болды маған. Е? Қаладан ұнағанымды поштамен салып жібереді ғой. Маған да салып жіберсінші. Тапсырыс бермейсің ғой. Орам алды ғой. Қайдан келе жатсың? Дәрігерімнен келе жатсың. Дәрігер? Ей, бәрі дұрыс дей ма? Бала қалай дейді? Менде бәрі жақсы ғой. Бір нәрсені айтады дәрігерлер. Жаяу жүр дейді, дұрыс тамақтан дейді, көп жүру керек дейді. Сосын мен айттым, мен жүре алмаймын дедім.
әкімнің әйелі мен ұят емес пе? Мына ауылда қалай жүресің, оның үстіне шаң-шаң боп, бір тротуар да жоқ. Қылшық айттым сосын. Бірек көшеге салшы тротуар, халықтың алғысын аласың дедім. Иә. Ой, абысындай, саған самолетпен жүру керек қой, а? Қош. Енді жай жүрмегенде немене? Шу жүрмейсің ғой енді. Балаға пайдалы ғой. Кислород дегенде сүйектерін ашылады, қатып қалған шығар. Ей, қош, екі бала таптым ғой енді. Екі бала. Әй, қартайғанда туған басқа болады дедім ғой. Сол неге барып? Иә. Неге? Дәрігерге барып, ана. Әй, Сара. Не? Кіргіш. Мен сіз бір минут тұра алмай қалған ғой. Енді? Кен айық, бер кел. Не болды, Қылыш? Тұр шында. Сен тағы да не бүлдірейін деп жүрсің? Мен не бүлдірдім? Мен ештеме бүлдірген емеспін. Әй, анам, Мәдібек пен Балқия өзара шешеді. Құтыңды бап, жарылыспа. Нен шешеді? Неге інің айтпайсың? Не бар ұшыңды менен алып тұрсың сен? Ойықтай, Маяки, ақырым сөйлеш, пожалуйста. Балқияға жаным ашиды. Қалай мен біліп тұрып айтпаймын, өзің ойлаш. Мәдібекке үйленгелі бағы да ашылмады бұның, білесің ба? Мәдібектің баласы екен, доказательствоң бар ма сенің? Неге сен сөйлей бересің? Не доказательство? Айғалым о! Не доказательство керек саған? Көрмес, түйен де көрмес дейді. Соның баласы ғой, көрініп тұр ғой. Қадам білесің сен? Білем, Валя Сапсар тапқан баласы қапқыры. Мәдібектікі менде кімдікі? Мен Мәдібекпен сөйлестім, сөйлестім мен. Ол менің балам емес деп отырмын. Басқа не деймін саған қазір? Өтірік айттым ба мен? Мәдібек мойындай ма? Кім екінші әйел алған мойындайды? Айтшы, еркектер түсінбей мен. Қалтасында көк тиын ақша жоқ. Не үшін екінші әйел алады? Сыры, соңғы рет предупреждаю. Егер де тағы да өйтіп былық шығаратын болсаң, айтып отырмын, ұқтың ба? Думай. Биыл жұмыс көп. Анау жол жаңартам, бүгінгі мешіт жаңартам. Сосын ап, жұмыстың бәрін мектептен бастаймын. Жаңа тақта қоямын анамды. Ата, қалайсыз? О, асылым, өзің қалайсың? Жақсы ба? Иә, жақсы. Кішкентайыңыз сұлтан қалай? Аман есен өсіп жатырмыз. Шайға келмейсің ба, балам ау? Жоқ, өздеріңіз ше беріңіздер. Көңіл күй жоқ қой баламызды. Сол ата, әңгіме қысқасы, жұмыс көп. Бұйырса ақыл сұраймын ғой сізден. Шаруаң бар. Мен сенің заңды күйеуің. Солай ма? Иә, солай. Біз келісіп едік қой. Әркім өз өмірін сүреді. Солай ғой. Так что, сау бол жігітім. Асылым, кел. Сізге таңға салып келдім. Рахмет. Қасым атаңды іздеп келетінім есіңе түссе ылғи өзіңді сағынып тұрамын. Мен де сағынам. Ауылға алғаш келгенде сіздің үйіңізден шықпаушы едім. Екеуміз талай шаруаның басын қайырып жүрдік. Есіңде ме? Сиыр сауатынымыз. Сол кезде ойымда не тұр соның бәрін айтатын едім. Қазір сол әңгімелерім есіме түссе, ұялып кетемін. Өгізде жас болдың. Қазірде есейіп тұрғаның шамалы. Жер айлай, барып сөйлесейік отыр. Жер ағай. Жаным,
Жыл су дайындап қойғам, жуынып алдың ба? Иә, рахмет. Бетің күшті болып тұр. Не, нанға май жағып жей басыңшы. Рахмет, иә. Сен маған соңғы рет жаным деп некемізді қиятын кезде мешітте айтқан болатынсың. Имам күлген іші сол кезде. Не болды, не бүлдірдің? Ештеңе қылшы. Бүгіннен бастап енді екеуміз осылай өмір сүреміз. Саған көңіл аударамын. Киімдеріңнің барлығын үтіктеймін. Қандай костюм киесің, тура сондай түс нәске киесің. Түсіндің ба? Точно. Точно. Опта. Нан қамай жақ. Жоқ. Мына астың қатпай отырғаны бір түрлі. Неге? Маңызды кездесуім бар. Қандай кездесу? Әкімшілікке шақырып жатыр. Қойшы! Иә. Ойбай, бар. Сенсіз мектеп құламайды, бар. Мектепке барма. Құласа құлайтын еді ол сенің, бір алғысы да жоқ сол мектептің. Бар, ойбай, қылыш! Сен әкім боп кетсең білесің ба? Айсара деген ба? Айсара, болды, ешкімге тіс шаруашы болма құтың ба? Біздің ауылды білесің ғой, бір кісіге айтсаң болып бүкіл ауыл біліп отырады екен. Жоқ, айтпаймын, қылыш, айтпаймын. Ештеңе пландамашы сосын, шүрет түкіріп боршы, сол иығына. Түбісің сен, сондайға сенесің, е? Енді, мынандай кезде сенбегенге де істеймін. Давай не пуха не пера. К черту. Не скучайте, давай. Айсара әкімнің әйелі болса, ойбай, бүкіл ауылға атың шығады. Сенсіз бір той, бір құдай тамақ өтпейді. Ай, Айсара, айын, туайын деп тұр ғой оныңнан. Әй! Не? Берген? Асықтым, кетіп баратым мен қыз. Не, пляжда жүрсің ғой, қарачы кей жағын? Мен не, тауға болмайма, не? Берген бер. Берген мұнда. Менің ачкем тағы баған мен да, Ештеңе болған жоқ. Көзіңе не болған, ерніңе не болған, кел жұнда. Ештеңе болған жоқ деймін. Соғып алдым. Ей, қайда соқтың анда көзді, қоғала қойдай бол. Қырсын шайман о? Ей, қайда соқтың? Есікке соғып алдым деймін. Қай есікке? Кіреберістегі есікке? Түнде келгенде соғып алдым. Свет өшіп қой. Арыстан, ана қыздың қатысы бар ма, айт. Айсара, Балзияның қатысы жоқ бұл жерде. Не бірдеңе болса сразу Балзия, Балзия деп тірелесіне отырады. Балзия демегенде адам қызығатын қыз ба анау, түрне анау, тәштей. Қыз деген бір қылығымен көрсең көзің тойы керек қой, не анан көргің дегемейді. Отсыға келіп тапқан қызың солма, таңдап жүр. Сен әкімнің, жезден әкім қой сенің, жүрмейсің ба ауылды, шашып, запас мен қыз ұстап. Айсара, мен Балзияны сүйем. Болды ма? Естің келген осыма сенің? Үйренбейсің оған. Мен барам бұл қыздың қыштын шығарам. Айсара, бұл, Айсара! Берген бер, Айсара, бұл менің өмір, ме? Сен де тиді ма қылышқа, жас кішка де болса да? Сен қылышпен оны салыстырма, түсіндің бе? Онда Балзия мен қылышты салыстырма сен оны. Салыстырам. Салыстырма. Балзияға барушы болма, Айсара. Ана қыздарды өзің апар да сәдік, апармаймын, мамбет. Ата сықтай, бауырсақты жеңіз. Үне майыңыз. Ал? Айта қой. Не айтайын? Енді Асқар екеуін бірге тұрмаймыз. Екеуіміз екі жақты жүріміз деген десіп жатырмын. Ел құлағы елім, қалада жүрсекте естіп жүреміз. Айтатында ештеңе болған жоқ. Біз бір-бірімізге бөтен адамдар сияқтымыз. Бұрынғыдай сағыныш жоқ. Үндемей тіп-тініш өмір сүріп жатырмыз. Балам, есіңде бос. Сезім деген кейде суып қалады. Бірақ оны от жағып жылтсаң, одан сайын беки түседі. Жылтқым келмейді. Тағдыр солай болса, оны да көрейік. Е, балам,
sen kadimgidey esiyipsin. Seni kalağa bekir jibermiz. Men bayağı ak kömül, ak jarkın asılımdı görgüm keledi. Balam esimde bolsun. Adamın boyundağı şahsı hasiyetti joğaltıp onu kerek. Атакин ишермин. Ата, апамды үйге қонаққа шақырыңызшы. Үйден шықпағал біраз болды. Мүмкін сіздің үйіңізге келсе көңіл көтеріп қалатын шығар. Сіз бұрынғы кездегі әңгімелеріңізді айтсаңыз, мен дастарханды дайындап кетем. Ертіп алып келейін. Міне. Менің саған асылым, көз алдымда отырсың. Мәдөш, сен қызға қарай тұрш, мен дүкенге барып түгендеп келем. Көп болды ғой бармағаныма. Не болып жатыр? Не керек, не керек емес, одан кейін артық тауарлар ала бермекші, бұзылып кетеді. Сөйтші сен. Үйде отырсаң ұрысып қаламыз. Кішкене алданып қайтасың. Дүкенді қарайласың. Соны айтам. Есіміз шығып кетті ғой соңғы кездер. Одан да барып жұмыс істейікші. Сосын бақпаш, үстіңе бір дені түзу көйлек сатып алшы. Біраз болды ғой әдемі киінбегеніңе. Иә, айтпашы. Саған осы менің әдемі болып жүргенім ұнайды иә? Әрине. Сенен аяғанымды итшесін. А? Сосын ана асылымдікіндей сөмке сатып ал. Жарай ма? Ұнап жүреді ғой как раз. Жарайды. Бірақ та ондай сумка Алматыда ғана сатылады ғой. Сол да сөз болып па. Апам жазылсын, ертеңге қап барып алып беремін. Алматы мына тұрған жер ғой. Жақсы. Ай, мәдәшім, менің мәдәшім болмаса. Балзия, қалайсыңдар? Келіңіз, бақыт. Не жаңалық? Сауда қалай? Сауда күшті. Осы айда выручка мықты болды. Ағадан бер жүріп едім ғой отчет. Көрмеңіз бе не? Оны қарауға уақытым да жоқ, мұршам да жоқ. Маған журналды берсең, мен тексеріп сайын. Отыр. Қазір келем, е, көмектесем. Аха. Ойбай. Ей қыз, сен не арыстанның басын қатырып жүрсің? Маған арыстанның басы керек емес. Несі керек саған арыстанның? Ақшасы керек пе? Арыстанның ақшасы көп пе еді? Бізге де айтып қойсаңшы, біліп жүрек. Абысында, қалайсың? Ей, не болды? Ай, шай жоқ, төп ете қалдым ғой. Осындай бетін тілсе қан шықпайтын сазарған қыздарды қайдан аласың сен, балық, иә? Балдия, сана берші қазір келген, е? Ей, не болды, не істеп қойды? Не болмады? Арыстанның басын қатырып, анау отыр, сүйем, өлем, күйем деп осы қыз үшін. Енді сүйсе, сүйетін шығар, махаббат шығар, 30-дан асқан жігіт қой, өзі біледі ғой. Балқия, саған кім айтты? Еркектің жасы келген сайын ескіреді деп. Құттырады олар. Абысындай қош қайдағы жоқ нәрселерден проблема жасап. Өздер шешіп алады. Е, сен қайдан білесің бірақ, балқия? Байың басқа қатынға туғызып жатса да білмейсің ғой. Түсінбедім. Нен түсінбейсің сен? Көр мә, ана жолы мен саған айтқам. Мә, ымға түсінбеген дымға түсінбейді. Дүкеннен кетіп қалшы абысындай. Шындық. Жаныңа тиіп тұр, ә, балқия? Ақымақсың сен. Ақымақсың, балқия. Әлі алдыма келесің ентелеп. Келмеймін. Келесің.
Келмейм. Келесің. Өзің келесің. Мә келем. Мә келмейм. Ақмақ, тапқан екесің сенген адамды. Ауылдарың табиғаты деген зор екен, ә? Күшті. Әдемі, мына жағың деген тау көрініп тұр ғой. Молодец. Ауасы да таза екен кәдімгідей. Алыс бәрі, біраз жүреміз ба? Біраз. Мынау не ағып жүр? Сүмелік, енді Балзияның қасынан көрін, аямайым. Қасында осам не болыпты, жоласам? Аяқ қолың түсінді. Ей, не деп тұрсың сен? Кімсің қазір? Қолшасы, қасы өзім сөйлесем. Сен мынау үшін жауап бересің, әл білесің ба? Енді қасынан көрсем. Ей, жібер, тиіспен, папама, кім? Түрмеге отырасың сен, жібер. Жақсы, қолшасы, қасы өзім сөйлесем, өзім сөйлесем. Е, сен мынау ауылға кіре алмай қаласың, әл білесің ба? Мен? Иә. Кіре алмай қаласың. Өзің, мынау мен кім екенін білмейді екен ғой мен. Енді Балзияның қасынан да, магазиннен де. Көрмей ақ қойын, жарай ма? Қорқытатын адам тапқан екенсің, қолыңды тарт. Иә. Қолыңды тартып сөйле. Қолыңа еге бос шауып тастаймын қолыңды. А, түсіндің ба? Мына ауылға кіре алмай қаласың сен, білесің ба? Ей, Сүмелек, енді байқап жүр. Ауылға кіре алмай қаласың деме саған. Қайқа қаштың, бері келе, талқаңын шығарам. Сор ана сиырға жегіп жіберетін бала екен мынау бар ғой. Көр. Ақмаққа рұқсат па? Ассалаумағалейкем. Амансыз ба? Не бермеш? Не болды? Шақыртқан екенсіз ғой. Ұшып келдім. Айтпа, шақыртқан екен ғой. Мен ауданға кетіп бара жатырмын. Қалай мақ? Нормаль ма? Болдай. Қана шапкіше. Керемет аға. Мына жаққа отыршы. Ой, қойыңыз аға. Ей, уақытша отыршы деймін. Өй, сіз кеткеннен кейін асықпай отыратын едім ғой. Отыр. Ой, қоймадыңыз ғой. Қалай екен? Жұмсақ аға. Күшті. Тұра тұр. Сен креслода отырдың деп әкім болдың деп ойлап қалма. Мен ауданға барайын, мәслихаттан шешім шықсын. Сонан кейін елге айтарсың. Ешкімге айтқан жоқсың ғой? Жоқ. Айсара айтқан жоқсың ба? Ешкімге айтпаңыз, жарай ма? Қылыш әкім болайын деп жатыр. Негізі бар ғой, аудандағыларда Қылыштың әкім болғанын қалап отыр екен. Негізі Қылыш әкім болмайым деген ғой, үйге келіп жалынды. Маған үйленді, міне жол болып әкім болып отыр. Ту, мына жерін дұрыстап оқалашы дейді. Бір шетінен ойладым, Қылыштан басқа кім бар бұл ауылда достойный? Бірақ айтамын, ей, халықтың жағдайын мен жақсы білемін. Мен халықтың ортасында жүрмін ғой өйткені. Понимаете? Может, я перевод сделаю. Бұл тағдыр, ешкім өкпелемесін. Оу, а жоқ жоқ аға, айтқан жоқпын ешкімге. Вот именно Айсараға айтпашы. Сол Айсара естісе, басқа планетаның адамдары естеді ғой. Яна, мына кілт. Мен жоқ кезде келіп кетіп жүр. Шаруаларының тірліктерін істеп жүре бір. Сырттан біреу келетін болса, мен сұрап. Мен осы ауылда жүр деп айт. Түсіндің ғой? Түсіндім аға, осы өңірде жүр деймін ғой. Түсіндің, ә? Зарядкамды әпер. Аха, неге? Аха, давай, жақсы. Кешіріңіз аға. Байқамай қалдым аға. Аман есен барып қайтыңыз аға. Рахмет. Мәдібек. Рас па? Рас па деймін саған. Тыныш деп балықтап жатыр. Не рас па? Балян баласы сенен ба? Жүрші былай. Жоқ әрине. Қалай жоқ? Солай. Сен маған өтірік айтып тұрсың, өтірікші. Сен маған сенбей Айсараның Сандраға сеніп тұрсың ба? Сандраға мен соқтым ба, ол шындықты айтып тұр. Болды ғой енді. Валяны өмір бақы менің бетім басып өтпекшісің ба? Басам. Ол менің балам емес. Сенің балаң. Қара осыдан қарап тұр, иә, мен ДНК жасатам. Осыдан сенің балаң болсын, иә, Мәдібек. Мен сені ажыратсам, сен мені өмір бақи көрмей кетесің, құтым ба? Ұрынымды қол қойдым. Барды білгеніңізде. Тұршы ғой. Мен өзім кезінде қырғам ғой. Күрестен
күреске қатыстым біраз. Сосын ағайымыз ережек бүжік ауыстырып жіберді. Сосын 4-5 жыл төбелестім да, кейін кішкентай балалар жаттықтырдым. Ауылға келіп, ой біздің кезде күн 4 бой өткізетін ғой мен. Ол кезде қиын болатын. Қиындығына қарамастан 4-ден шашып тастап демалып жата беретін ғой. Сөйтіп жүріп. Асылым, сен қайдан жүрсің? Қасым атаның үйінен келе жатырмын. Айтпақшы, танысып қойыңдар. Әсем. Я білем. Асылым менің... Білем. Бұрынға елің. О, бәрін біледі екенсің ғой. Асқар екеуің сырласып үлгеріпсіңдер. Жоқ, Асылым, сен дұрыс түсінбедің. Біз... Түсінбейтін несі бар. Біз Асқар екеуміз әріптеспіз. Жәріптес емес сияқсыңдар ғой. Әсем, біз Асқар екеуміз әлі ажырасқан жоқпыз. Демек, Асқар әлі де біреудің күйеуі. Күйеуі бар адаммен қатты жақындасуға болмайды. Жаманатың шығып кетуі мүмкін. Байқа, сұлу қыз. Осы менің бұрынға елім. Ұят болдым. Жоқсыз ба? Қалайсыз әке? Амансыз ба, күлім қанапы? Отыр, шай іш. Ұлым ғой, думан. Әке, не істеп жүрсіз? Ұят емес па? Сіздің жасыңызда денсаулықпен ойнауға болмайды ғой? Денсаулығым жақсы. Аттаймын. Аллаға шүкір. Қайда қаттай, әке? Ауруханада неге қашасыз сал, айтыңызшы? Ұят емес пе? Немене, сонда мен 4 қабырғада жата беруім керек па? Жоқ, мен отырып. Мен мына Күлім ханның жағдайын көріп отырсың ғой. Соның жағдайын білуге келдім. 40 жылғы көршім. Көрмейсің бе, мен? Не, соншалықты тек бір бала болып кеттіңіз ба? Келістік қой біз. Неге? Ал неге сіз өз өзіңізді ойламайсыз, а? Сіздің денсаулығыңыз қазір мәз емес. Дәрігер айтты ғой, сіздің жүрегіңіз нашар деп. Жүрегім ұрып тұр. Ол ерте ме, кеш пе, бәрібір тоқтайды. Тоқтаса, өзімнің үйімде, өзімнің туған жерімде тоқтасын. Қай-қайдағын айтпаңызшы, мен сізді бәрібір қалаға алып кетемін. Ей, сен не айттырсың, мен зорлап алып кеттім деп тұр ма? Мен қалай зорлап... Егер айтатынды айтпасаң бар, есік әлі. Әке... Тұр дей мен саған. Маған қыр көрсеті оң қарыш. Қасым. Күлім қан? Бар. Маған қарама. Қартайхан Күлім қанды жау алат деймісің. Әкел, өзім саған дұрыстап шай құйып берейін. Күлім қан ау? Сен...
Есің жидің ба? Менің есім дұрыс, дұрыс. Әй, қай жетіскеннен жынды болып, сайқы мазақты ойнап жүр дейсің. Ой, Аллай. Сонда сен өтірік істеп жүрсің ба? Басында есімді жоғалтқаным рас. Е. Басынан бастап дұрыстап айтпеш маған. Валя. Ой, Балхия. Қалайсың? Қайдан жүрсің? Ауданға келгем жұмыстарыммен. Өзің қалайсың? Ой, барлығы жақсы. Керемет, үйлерің жақсы екен. Рахмет. Күйеуің қайда? Күйеуің? Алматыда, оқуда. Алматыда? Күйеуің кім болып жұмыс істеуші еді? Мен саған айттым ғой, дәрігер. А, иә, дәрігер. Бала қайда? Өсіп қалдыңдар ма? Әне, ұйықтап жатыр. А, иә, иә. Ой, жігіт болып қапсыңдар ғой, а? Жүр үйге, шай ішейік. Жоқ, Валя, менің уақытым жоқ. Не, су алып шықшы. Су? Қазір, қазір. Сәлем, Балзайым. Бәрін бастан бастайықшы. Мен саған айттым ғой, бәрі біткен. Мен сен жақсы көрім. Жақсы көрген адам сен сияқты сатқындық жасамайды. Сен сонша өзіңді адалым деп тұрсың ба? Мен? Иә. Мен адал болдым. Адал болған соншалықты ана шірікті тауып алдым дейсің ғой. Оның мұнда не қатысы бар? Балзия, бәрібір сен менікі боласың, түсіндің бе? Айсара, айналайын, ана біздің үйдегі бала оқу бітіріп келгеннен бері әлі бітірмейді. Қандай оқу бітірмейді? Завид бітірмейді. Айсара ханым, біздің агарот жаққа суғаран екен. Суғаран кезден су жоқ па? Қылыштан сұрам керек. Ой, біздің қылыш ақ көңіл ғой. Барлық адамға... Ай, сәлеметсіздер ма? Не жиын болып жатыр мұнда? Қалай, Сәкім мырза? Нормал. Қылышбек аға, орныңыз құтты болсын, қуанып жатырмыз. Рахмет, не болды? Неғып келіп алдыңыздар менің үйіме? А? Болмайды бұлай, келуге барыңыздар, тараңыздар. Неге сұмдық бұл? Бар, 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 барыңыздар. Ай, келетін болсаңыздар ертең кабинетке келіңіздер. Сонда отырып шешеміз бәрін. Топырламай. А басқаларына да айтып барыңыз, есім кешім келмесін менің үйіме. Жарайды. Давайте, до свидания. Эй, Айсара. Ну, ғойды кетті. Эй, Айсара, аш есікке. Эй, сен неге айтасың жұртқа? Неге айтпаймын, Қылыш? Эй, сен қызықсың ғой, әлі шешілген жоқ қой. А шешілмесе сен неге айтасың? Эй, сен Айсара есің дұрыс пе өзі, а? Аш дейін. Қылыш, мен бірақ адамға айтқанмын. Эй, бірақ адамға айтқаныңды айтайын, эй. Өсім, ертең әкім болмай қасам, масқара болады ғой сонда. Айбай, Қылыш. Не болды? Ішім. Не болды ішіңе? Осы сен даусыңнан өзім де баламда шошитын болып. Таза ауаға шығайықшы. Ойбай. Ойбай. Неге осы айғайлап, айғайлап келесің, Қылыш? Сен мынау не енді мына список? Ұятым емес пе, әлі іштен шешті бердің? Әкім боласың сен. Ойымдамаңыздар, бәрі жақсы, жаман емес. Бірақ осы соңғай мұқият болу керек. Қатты ашылуға болмайды. Онсыз да группа рискіда тұрсыздар. Енді көріп тұрсыз ғой, жас емес. Әйеліңізге мұқият болыңыз. Жақсы, жақсы. Сау болыңыздар. Сау болыңыз, аман болыңыз. Көріскенше. Қылыш, неге жас емессің деп тұрмаған? Ой, Айсара. Өзі жап жас па не, Қылыш? Не қыласың солай? Сен неге оған немеріп тұрсың? Қойшы, жүрші үйге. Сонша қарағаның не? Ондай бір қызығатында. Қараған жоқпын мен, қойшы. Қарап тұрсың ғой? Творогыңды жеші үйге барып жүр. Балам, әкең тентек болса, байлап бақ деген. Сол тентек
Мен ақ болайын. Қалай түсінбейсіз, әке? Мен жалғыз тұяқпын ғой. Ал ертең сізге бірдеңе болса, сүйекке түскен таңба болады ғой мен үшін. Ай, балам, ай. Бұл жер менің төлмекенім. Жаным бір жай тапса, осы жерден ғана табады. Жоқ. Мен сізді жалғыз тастап кете алмаймын. Қасыңызда боламын мен. Жұмысың бар емес пе? Бала шағам. Жалғыз қалған қария мен ғой деймісің. Қарттар үйінде де адамдар өмір сүріп жатыр ғой. Оған қарағанда өз үйім, өлең төсегім сол қыраттан кемпірімде көз қырын салып жатады. Қойыңызшы, шеке, қай қайдағын айтпай. Жарайды, болды. Менің қырсықтығым да жетер. Сен тіл алғыш бала болда, қалаға үйіңе қайт. Хош. Сен білесің ғой, мен сені өз өмірімнен де жақсы көрем. Өз қателігім түсіндім. Сондықтан өз басыңдағы жаман ойдан арылшы. Отбасымыздың берекесі қашып барады. Арамыз суытпайықшы, хош. Арамызды суытпайықшы. Отбасымыздың берекесі қашып барады. Күлкімді келтірмеші, а? Мәдібек, біздің арамыз баяғыда суып кеткен. Өзің кінәлісің соған. Сүйем, күйем. Сүйсең басқа елден жылулықты іздермедің? Жарайды, Балқия. Мен сенен де балаларымнан да айырылғым келмейді. Соны түсінші, тек ашуланбашы. Отбасымыз сақтап қалуға мүмкіндік бер. Мәдібек, егер де сен сенімді болсаң, онда неге ашуланасың? А? Сенің балаң емес. Ал мен күмәнданам. Мен 100% көзімді жеткізбегенше, е? Тыным таппаймын. Мен бәрібір де ДНК сараптамасын жасатамын. Жасатамын. Ертең келіп тұрмасын, Құдай берген сияқты. Сіздің балаңыз едім ғой деп. Жарайды. Бірақ ДНК жасатқан күні мен сені кешірмеймін. Осыны ұмытпа. Сені сүйем, маған ешкім ұнамайды, сені сүйем. Балзия, қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың. Жақсы? Не көңіл күйің жоқ? Жоқ, бәрі жақсы. Балзия, мен сені 100% жақсы білем ғой. Бірдеңе болу, айтшыш. Арыстан, кеше тағы Данияр келіп кеткен. Енді қыр соңынан қалмайды. Ема, оны не істейміз е, оны е? Солға. Нормалін тіптін жұмыр сүрі жүрек қой, қақтың келді оғал е? Бірнесе ойлап табу керек. Саған да зиян дейіп кетеу ма дейм? Еді, маған да зиян дейді оғын. Одан бәрін күтуге болады. Алып қашып кету дейінде тайынбайды оғын мен білсем. Балзия,
Bırak, men turganda nesin oyumdaysın sen? Kudayga şükür, Arslan degen atım bar emes be? Obay. Ey, niye gülesin? Gülesin derse emes ko? Wayımdama deyim. Sen men kasımda jürüm ba senin? Korganım bar dep bar bilse boldu o. Baska problemanı umutsay sen. На то пошло. Кылышбекти билесин го сен. Аулдун акими го. Бирок ауыз сөз го бар. Бирок күндө буйрук чыгарып, аягын бастырмайды го ауылга. Смело жүрө бер деймин айымдыма. Жүрө. Батыр. Шашик. Шик, шик. Мен бирдеңесин алсак, майда урушпайт чыгар, э? Шайга. Я билдирмей алыш бирок. Ата. Ата, калайсыз? Ата! Ата, сізге не болды? Көзіңіз ашыңызшы, ата! Ата, сәл шыдай тұрыңыз, мен үйдегілерді шақырып келем. Кырып калып да ба жаксы болуп калыпсыз. Мен сыякты эч ким сизге шай бере алмайды го. Мен сизге баптап. Энди билем го сиздин. Мына жеңиш шапа. Жемисиз ба? Жеңиз, жеңиз. Кеттен асылым көшеге шашын жайып. Балхия жүр. Мәдибектен урпактарды. Түгөндөп. Апа. Сіз осана Валя деген орыс қыз бар ғой, есіңізде ме? Мінендей ет сүйегіне жабысқан. Есіңізде жоқ шығар, қайдан болсын сіздің. Кезінде сол Валя мен Мәдібек әмпай-жәмпай болған. Қазір Мәдібектен Валяда ұл бар. Мәдібек ұл тапқызған Валяға. Кеше ауруханадан көріп апа, таң қалдым. Копия Мәдібек. Мәдібектің аузынан түскендей. Қап қара. Енді мына Балқия отыр. ДНК сараптамасын жасатам деп. Ашуына мініп отыр апа. ДНК? ДНК шапана. Баланың кімнен екенін көреді. Сон ДНК-ны жасатам деп отыр. Сол айладан ақ тыныштық болмады ғой. Ой, апа, тура Мәдібектің баласы деймін, копия айнымайды. Сіз енді өзіңіздің балаңыз болғаныңе сенбей отырған шығарыз, кім баласын жамандыққа қияды? Еркектерге сенуге болмайды. Әй, әй, Сара! Апа! Апа, Қасым ата өліп қалды, ой, төз құлап қалды. Балалар өзің үйренген сияқты. Бірінші күндегі емес, айтқаның тыңдайды. Иә, рахмет. Сенің арқаңда. Жоға, енді әріптес болған соң көмектесу парызымыз ғой. Асқар, сенен бір нәрсе сұрасам бола ма? Әрине. Сен осы асылымды жақсы көресің бе? Білмеймін. Ол менің заңды әйелім. Арамызда баламыз бар. Бәрібір мен оны жек көріп кете алмаймын. Асқар, асылым екеуің араңда не болғанын білмеймін. Бірақ мені бұл іске араластырғаның дұрыс емес. Сендерге қол жоқпар болғым келмейді. Қажет кезде пайдаланып керек емес кезде тастай салатын ойыншықта емеспін. Сондықтан отбасылық шаруаңды өзің шешкен дұрыс.
Шаршаған болым керек. Кішке демалып алсам, жазылып кетем. Ата олай болмайды. Сізге міндетті түрде дәрігерге барып қаралу керек. Кім біледі, сақтықта қорлық жоқ. Тексерілген дұрыс қой. Қасым. Қартайғаныңды мойында. Баяғы қылшылдаған жас жігіт жоқ. Біздің жасымызда денсаулықты сақтап ауруханаға жатып алу керек. Қырсық па? Әй, Мәдібек. Апар атаңды ауруханаға. Немене? Қақшиып, безірейіп, сүмірейіп тұрсыңдар. Мама. Құрметті ауылдастар, ауылымыздың әкімі ретінде сайлап отқандарыңызға мың алғыс. Проблемалар бар ауылда, және аз емес десем де болады. Көп. Сол проблемаларды шешіп беруге сіздерге ант етем. Үй, тоқта мен сонда бүкіл проблеманы өзіме балам ба? Болмайды олай. Былай дейін. Құрметті ауылдастар, проблема бар, және де аз емес, өте көп десе де болады. Сол проблемаларды бірлесіп шешуге сіздерге жоқ, не деп кеттім. Құрметті ауылдастар, мынау бұрынғы әкім не істеген өзі? Жоқ, олай айта алмаймын. Құртам олай айтсам. Құрметті ауылдастар, проблемалар бар. Сол проблемаларды бірге шешеміз деп ойлаймын. Алло. Қылыш Сүйінші апам жазылды ғой? Қалай? Бәрі есіне түсті. Қош? Иә, Қасым ата құлап, соның үйіне барғанбыз. Бір кезде апам өзінен өз тұртты, Қасым атаға сөйлей бастады. Мынау деген керемет жаңалық қой. Сол кезде бәрін түсінді. Қалай түсінді бәрін? Қазір жағдай жақсы, ой, сен шешеңе не болар дейсің, бізді өлтіріп өледі ол. Әй, Айсара, сен жаман сөйлемеші осылай, ә? Жақсы сөз айтшы. Жарайды, құрсын, сенің анаң алтын ғой. Сөйтіп қойшы. Давай, біраздан кейін барам үйге, ә? Жақсы. Жақсы. Жәми! Асылым! Асылым, тоқташ! Асылым! Кішкене қалып еді. Ладно. Балдия! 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 Достаточно.
Я люблю тебя. Мені ойымдама. Менің денсаулығым жақсы. Енді қартайған адамның денсаулығы сыр берсе, бұл енді қалыпты жағдай емес пе? Мүмкін кемпірімнің қасына баратын күнде жақындаған шығар. Ой, яке қайдағын айтпаңыз. Сіз әлі біздің немерелеріңіздің талай жақсылығына көп боласыз. Қасымызда жүресіз. Қуаныштың бәрі алда. Ерте әлі, әке, қойыңыз. Балам-ай, бір Алла ғана біледі. Маңдайымызға қанша ғұмыр жазылған. Бірақ сендердің қуаныштарың ортақтасып, соның ортасында болсам, одан асқан бақыт бар ма маған? Енді олай болса, неменеге ауылда қалам деп қырсығып жүрсіз? Қызықсыз сізде. Жаныңызда бір күн болмап едік, не болды? Жаңағы дәрігердің диагнозы да страшно. Немене? Білесіз, ой, енді жүрек сол баяғы. Әке, болды. Бұл әңгіме елді. Талқыланбайды, қалаға кетесіз менімен. Балам, жасың ұлғайған сайын еліңді, жеріңді, көрші қолаңды сағынады екенсің. Оның үстіне кемпірімде осы жерде, сондықтан мені мазалама. Түу, әке, тегі, сізде қоймайды екенсіз. Айттым ғой, бәрі жақсы болады. Көрір жарығыңыз әрі алда дедім. Ай сайын тегі бір алып кеп тұрайын. Бір анау шетел асып бара жатқан жоқпыз ғой, әке. Сөз беремін. Келіп тұрамыз. Тек қана мен сізді жалғыз қалдырмаймын. Ана немерелеріңіз де сізді қайта-қайта сұрап, миымды жиып қойды. Ол тентектерді көрмесем өзім де сағынып қалам. Бол, әке, енді бұл әңгімені қозғамайық. Ауруханадан шығасыз, қалаға кетеміз. Е? Бол, сөйтейікші. Шаршап кеттім, менде бар ғой. Жарайды, қой бұрдың ғой сенде. Жүріңіз, байғаныш. Менің есім дұрыс. Апол. Тұқымы көзкірлер ай, тұқымы көзкірлер ай. Ама, мұны жыламаңызшы, жаным сол, апа. Қай жетіскенден мен осы қалды жүрдейсіңдер ай. Қартайған шағымда сендердің қызықтарыңды көрем бе десем, наларың не сұмды ғой, бай, не сұмды. Жаным сұм, жыламаңызшы, сіз аман болыңызшы ең бастысы. Құлдыма, құлдым, тас қартайым мені. Ай, байсақ, заңының арасынан қабарласын ба? Жоқ. Алтыным сұлма. Қылышым менің. Не болды? Ой, ақылды шешкерім. Кейін айтып берем. Ой, ақылды шешкерім. Айтсаш қазір, қазір айт. Құш, қазір айт. Жүрегімді алтып біттім керек ойды. Жүр. Аба, қазір керем е бұл? Ой, бай. Алтыным, алтыным. Әй, бұзықтарым, ай, көрсетпегенді көрсеттіңдер ғой сендер маған. Не істейм? Асылым, Валяның баласы бар ғой, точно Мәдібектікі. Мен өз көзімен көрдім. Қап қара ғой, айнымайды. Мен бұл күдікпен өмір сүре алмаймын. Қалаға барам да ДНК жасатам. Өтініш, менімен бірге барыш. Ә,
Ядыше мен де барам. Ары қарай үйге кетем. Енді дұрыс. Дұрыс асылым. Басынан бастап шешіп ал. Сосын жүресің мен сияқты. Не анда емес, не мында емес. Не бір хикаяларды басынан өткізіп. Тұрмын деп... мен сен тұрмын, бозарып тұр ғой, қылшы айтшы. Уайымдамаймын, үйтермеші, уайымдамаймын деп уәде берші. Жоқ, не болды енді, айтпайсың ба, бір түрлі болып тұрсың ғой. Айтайын деп тұрмын ғой енді. Айт, не болды? Кім? Не болды, айтсашы? Сенің інің Арыстан. Не болды оған? Кішкене таяқ жеп қалды. Не сен таяқ жеткізіп жүрсің оны? Әй, мен не тек білетіп қойдым, не болды оған? Кім ұрды, айтшы? Әй, анау кім, Балдияны білесің ғой. Иә? Соны алып қашайын деген ба бір бөтен жігіттер, бұл араша түскен ба, таяқ жақап тұр ғой енді. Сол Балдия деген бәле болды, тырнақтай болып бәле екен өз. Не қылады оны? Жүрші мен қазір көрсетемін оған. Қойшы, пожалуйста, сен ішіңде бала бар ғой. Көрсетемін. Барайық үйге, ана қалын білейік. Қойшы деймін. Айналайын, Балдия. Мәдібек екеулерің не болып жүр? Ой, апа, сізге айтуға да ыңғайсызданып тұрмын, шынымды айтсам. Айт, не болды? Валяның баласы Мадыбектен сияқты. Айт, тұқымың өскір. Не дейді? Қайдағы Валя Мадыбектің баласы. Ұмытсағын кім айтып жүр? Енді өз көзімен көрдім ғой, апа. Тура Мадыбектен аумайды. Мадыбек менің балам емес десе де, менің мына көкейімде бар ғой, бір күдік бар. Мен сол күдіктен құтылғанша маған маза жоқ. Мен бәрібір де ДНК-ны жасатам. Әй, айналайын, Балқия. Бұл шешіміңді мен құп көрмейм. Егерде Мәдібек менің балам емес десе, ол оның баласы емес. Әй, бұл райынан қайт. Құптамайын мен бұл шешіміңді. Әй, Мәдібекті туған мен ғой. А, мен баламның қандай екенін білем, ол оның баласы емес. Апа, мен осы күнге дейін Мәдібекке сеніп келдім. Сенгім де келеді. Бірақ та өзіңіз көріп тұрсыз ғой, не болып жатқаның. Тоқтай тұршы, тоқтай тұршы, тоқта. Жаңағы анау Денкаң. Ертең нәтиже шыққанда Мәдібектің баласы емес деген нәтиже болса, өзіңге атқа қаласың ғой, жаным ау. Қой, райыңнан қайт. Ораларың енді дұрысталып келе жатқанда балам ау. Райымнан қайтпаймын, апа. Мен бәрібір де жасатам. Сен негізі бағана дұрыс түсінбедің. Біз жай ғана жаттыққан болатынбыз. Жаман ойлаудың еш негізі жоқ. Алдында өзі бірге жаттығайық деген соң қарсы болмадым. Білесің ғой, әсемді ауылға жақында ғана келді. Ештеңен білмейді. Сосын қар... Негізі ол. Симпатичный қыз ғой. Қарыз сұпы кетсем қалай қарайсың? Жарайды, саған бәрі жоқ. Ер, Айсара, тоқта! Жүрші ғой. Не?
Не? Не сен осы бүрің өміріне аласқаннан басқа тірлігің жоқ па, а? Немене сайтан құса бақсытып жүрсің? Әр нәрсеге май қойып. Нені бақсыттым мен? Кір былай. Ей, жұлқыма сен. Тұршы мына жерге. Нені бақсыттым? Нені бақсытпадың сен, е? Балқияға Валяның баласы мен екен деп айтпасаң, ой бұзылмайтын еді. Бұл қан тұлғалы болу жөне сен кінәлісің. Түсіндің ба? Әрбіріне сені айтып, ойын бұзып, санасын ұлап жүрсің. Ей, қарапәле, мен не сенің ана оңды солды білмейтін әйеліңнің санасын ұлап жүрген мен ба? Иә, сен. Өзінің басы істемей ма не оның? Ол бала ма не? Мен кінәлімін ба? Мен кінәлі емеспін. ДНК жасатам дей ма? Жасат. Сүттен ақ, судан таза болса неге жасатпайсың сен? Неге қашасың сен? Тынышталмайсың ба жасатып? Сара, осыдан қарап тұр. ДНК-ның қорытындысы шыққан соң осы әрекетің үшін өкінетін боласың. Мен саған айттым ғой, Валяның баласы менікі емес деп. Айттым ба? Айттым. Балқиядан да көңілім қалды. Ал сенімен әңгіме басқаша болады. Мен ешқандай әрекетіме өкінбеймін. Мәдібек, түсіндің ба? Ешқандай әрекетіме өкінбеймін. Сен маған ештеңе істей алмайсың. Сен мені қорқытпа, түсіндің ба? Не шамаң әйелге келе ма не? Жасатам дей ма, жасатсын. Тынышталасың, отбасыңа мені араластырма. Вот именно, араласпа, түсіндің ба? Араласушы болма, өз жайыңа жүр. Сен олай батыр болма, түсіндің ба? Ана жынды көбелек әйеліңмен өзің шеш ара қатынасыңды. Менің шаруам қанша? Бәріне кінәлі Айсара ма сонда? Өз былықтарыңды өздерің жөндеп алыңдар сендер. Керек едіңдер маған. Біреуің әйел құмар, біреуің екі жүзді. Кім көрсетші? Қатты ұрады ма? Жоқ. Онда қатты деген жоқ неңіз? Қайдағы қатты демеген? Үшеуі жабылды ғой болғанда. Олар сотқа беру керек. Үшеуі жабылғаны рас, иә? Үстінен секірді ғой прям. Бірақ жігіт адамға таяқ батпайды ғой. Арсан, рахмет саған. Бүгінгі ерлігімді ұмытпаймын. Сен болмасаң білмеймін не боларын. Мен саған айттым ғой. Мен сені кез келген жағдайда жанымнан табылып қорған боламын деп. Егер солар сені алып қашып кеткенде, мен арттарыңнан барып талғандарын шығарат едім солардың барлығын. Мен сені оларға беріп қойып қарап отырмаймын. Білем. Бүгін көзім жетті соған. Жаппа-жаппа болды. Балзия. Сен маған ұнайсың. Мен сені бір көргеннен жақсы көріп қалдым. Екеуміздің танысқанымызға бір айда болған жоқ арыстан. Адамды тану үшін бірақ мен жеткілікті негіз. Прям күннен күнге романтик болып бара жатсың, иә? Саған дейін арыстан болған мен. Сені кездестіргеннен кейін ғой романтик болып кетті. Не дейді прям? Ай, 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 ай қанаттың. Кешірші. Мен байқамай қалыппын, кешірші. Ауырып кетті ма аты? Еді. Ай, енді өзің ғой. Жұтсай? Жақсы көремін, жақсы көремін. Ай, Асылым? Ай, айналайын, асылым. Асылым? Айналайын, не болды? Заттарыңды неге жинап жатырсың? Апа, болды. Сыман, ренжімеңіз. Бірақ менің осы үйден кететін уақытым келді. Тек? Әй, не айтып тұр? Нағыз, а? Дұрыстап түсіндірсіш. Асқар басқа біреуді ертіп келмей тұрғанда мен кетейін. Менде де намыс бар. Асқар, кімді алып келеді, а? Оның сенен басқа ешкім жоқ. Оны өзің де жақсы білесің. Апа, мен оны басқа адаммен... Болды, айналайын, қызым менің асылым. Болды, кән, отыр. Айналдым сол. Болды енді, кән?
Үйлену оңай. Үй болу қиын. Айналайын. Асқарды қызғансаң, оны жақсы көресің деген сөз. Сондықтан да ашу кернеп, ызаға булығып отырсың. Болды. Ашу үстінде жасаған әрекет жақсылыққа апармайды, балам. Асықпа, ойлан. Айналдым, айналдым, болды, болды, болды. Екі жарты бір бүтін болып, сол қиындыққа қарсы төзе білу керек. Бүгін үзілді кесілді айтып, ертең артыңа қайтанмай қиналарсың. Асықпа. Ойлан. Әкім мырза, қалыңыз қалай? Мен ғой әкім мырза. А, жоқ. Мен Қылышбекпін ғой, сіз ғой әкім мырза. Я, қалыңыз қалай? Аха. Бүге я, бәрі дұрыс. Қадағалап қарап отырмын әкімшілікке. Аха. Өзіңіз қалай? Айта беріңіз. Рас па? Аха. Аға, мен точно әкім болдым ба? Болды. Жақсы. Аға, кірсем, кірсем. Жақсы. Сен жұмысқа кірсің, Қылышбек. Сен енді әкімсің. Енді бүкіл ауылдың халқы менікі. Сәлеметсіз. Балам, сен менің сүт кенжемсің. Мен үшін сенің орның бөлік. Асылым екеулеріне не болды? Апа, асылым ғой енді кетем деп қоймай жүрген. Мен не істей алам? Асылма деген, на көңіліңнің суымаға мен көріп біліп жүрмін. Асылымды сүйесің. Мына көкіректегі намысты қойып, әйеліңмен дұрыстап сөйлес, балам. Апа, егер асылым мені шын сүйсе, кетуге асықпас еді. Асылым қаланың ақсаусақ қызы. Осы бір сен деп ауылға келді. Ыстығы мен суына көнді. Асқар жаным, әйел затының жаны нәзік келеді. Сен асылымның жанын түсін. Көңілде не бар, соны біл. Дұрыстап сөйлес, айналайын. Апа, сонда мені кім түсіне? Ой, айналайын. Асылым бір сен деп басын иіп келді ғой. Ішкен асын жерге қояды. Сен де басыңды ей. Әй, Асқар, отбасын сақтап қалу үшін адам деген көп нәрсеге көзін жұма қарау керек. Алло, Жәми. Ана ауыл тұрғындарын шақыр. Кімнің қандай проблемасы бар, айтсын. Тыңдайық. Сосын маған өзің сияқты бір тәтті шай әкеп бір. Жарай ма? Жақсы. Аха.
Ой, рахмет. Рахмет. Жәми, ана шкаф тұрғыз, оның астында құжат бар еді. Жарайды. Алып бересіз. Жо-жо, Жәми, ол емес, астыңыз, астыңыз. Некеңіз? Рахмет. Тағы бір нәрсеге жетпе? Тағы бір нәрсеге жетіп болса, звондаймын. Жарайды. Жақсы. Aslan, ikimizge ne oldu? Ne oluşu et? Ажырасып қала жатырмыз. Махаббат бітті. Өзің де жаңа өмірге дайын екенсің ғой. Саған кедергі болмай кетейін. Қайдағын айтпаш. Мен сені сүйем, білесің ғой. Сүйген шығарсың. Бірақ арамыздағы от сөнді. Апам жақсы болып қалды ғой. Мен қалаға кетем. Сотқа шақырғанда келерсің. Саған бәрі осынша оңай болады деп ойламаппын. Сен тағы келдің ба? Қаз полиция шақырам. Жұлқым ба. Сен не ана шіріктің қасында жүріп өзгергенсің? Сен неге оны қыстыра бересің? Мәселе сенде. Қалай менде? Қалай менде? Енді оны сенің қасыңнан көретін болсам, аяқ қолын сындырам, түсіндің бе? Менің қандай адам екенін сен жақсы білесің. Сен қорыққаннан басқа түк білмейсің. Оның сенен қандай артықшылығы бар білесің ба? Қандай? Ода жүрек бар. Сенде жоқ. Міне сен проблемаң сол. Ой, сәлем, Балдия. Жақсы өзің қалайсың? Не ол жұмысқа келмей кеттің? Ауырып жүрсің бе не? Жоқ, бәрі жақсы. Бірақ не ғой, менің сіздердің магазиндеріңізді жұмыс істей алмаймын. Не болып қалды? Бәрі дұрыс, бір проблемалар шығып қалған, сол ауылдан кету керек болып жатыр. Енді қайда барасың? Білмеймін, енді үйге қайтатын шығармын. Көреміз ғой, сол сіздерге айтып кетейін деген ғой. Жақсы онда, ешкім ренжіген жоқ па әйтеуір? Жоқ, бәрі жақсы. Өзім реттестіріп аламын ғой. Жақсы онда, хат жазып тұр. Бірақ сен әлі де ойлан, келетін болсаң есік ашық. Балқай тәтең сені жақсы көреді білесің ғой. Мен де сіздерге үйреніп қалып едім. Жарайды, жақсы. Байқап жүр. Апарып тастайын ба? Жоқ, өзім барам. Аман болыңыздар. Хабарласам ғой. Жақсы. Мен осындай қып жасайым, сен домалақ қып жаса, дастарханға салғанда әдемі көрініп тұрады. Онда айтты үйде түгір қой сендерге. Жарайды. Құртыңыздың формасы тура өзіңіздің фигурағыңыздан алмайды екен. Нең бар, құрт жасағанға да фигураға тиісіп. Сен ананы одан сайын кішірейтпе, кепкен кезде солған сәбіз болады өзің сияқты. Нема, сен ДНК жасататын болдың ба?
Не болды? Жасатам. Шашын тырнағын қалай аласың? Мен алдым. А? Бірақ Валя залым қатым қой. Әдей берген шығар ол. Қайдан білесің? Баласы өзінен болып шықсана, Мәдібек екеуіңді ажыратып, қосылып алайын деп отырған шығар. Оның бәрін анализ көрсетеді сабысындай. Қой, мен дүкенге барып келейін. Балзияның шаруасы не болып жатыр, жұмыстан кетем дейді ғой. Жасай бересің ғой, ә? Неге сол Балзияға бәрін жабысып қалдыңдар, ә? Кетсе кетеді де. Одан да басқа қыздар бар ғой. Кетесіңдер бәрін Айсараға тастап. О, Құдеке. О, әреге, ассалау алейкум. Екеміз кездесе бердік қой, Құдеке. Мен мына магазинге товар алып келу керек. Күнде бітіп қала береді. Е, дұрыс. Қалай жағдай, жақсы ма? Жақсы, шүкір, аман. Е, Құдеке, ауылда біраз боласың ба? Боламын, е, неғылды? Мына біздің магазинге сатушы керек еді. В смысле сатушы? Балзия қайда? Балзия кетіп қалды. Қайда кетті? Болды, ал кетемін деп. Есеп айырыс бүгін кетіп қалды. Кемейді енді. Бұл қайда кетті? Махаббат деген сондай. Біле білсең бұл тілсіз жау ғой, Құдеке. Құдеке не істеп жатсың? Әу, Құдеке! Әу, Құдеке! Әлде бір әсем жолдыз ба? Нұр сәулелі тарайды. Балзия? Арыстан? Қайда ашып барасың, маған айтпай. Сен өзіңде көріп тұрсың ғой бәрін. Данияр маған тыныштық бермейді енді. Немене? Данияр тыныштық бермейді деп қаша бересің бе енді? А? Жоқ, біз қай ғасырда өмір сүріп жатырмыз? А? Заң бар, әділеттік бар. Неге құқыңды қорғамайсың? Сотқа берді, неге тыныштық алмайсың сен? Арыстан, түсінші. Сен түсінші мен. Мен... Балзия, сонда осы уақытқа дейін саған білдірген сезімім барлығы кәні бірде бір көк түйін болды ма саған сонда? А? Осы уақытқа дейін сон, Балзия, мен сені жақсы көремін. Балзия, жанында болшы. Сон, бірде бір сөзі мына жерін түртпеді ма сенің сонда? А? Жолың болсын онда. Қаш. Артыңа қарама. Маған да басына проблема түскен кезде ешқандай сол проблеманы көтере алмайтын қыздың керегі жоқ. Қарахан басын ойлайтын қыздың керегі жоқ. Жолың болсын. Балқия, балаң жылап бетті. Сен не бала қарамайтын болғансың ба?
Koşu kaydağı geldim o karaba bakayım. Konuşayım. Hadi özümü. Terlip ketip de. Ya kasa ustur. Konuşayım o benim şulum. O kızlar kaşan çıkatın bunlar yolga. İşe erten erterek çıka beremiz al deyim. Ha, dürüst. Ya, erte çıkıp erte gelgenlerin jaqsı o. Jaqsı onda men. Sirdi qarap kelin, ya. Otursan işte şe. Oturmuş. Yoksa şalar oldu. Külü, külü, külü. Ауыл дәлме суй басалам дедіңдер. Егістік басақ қорап жатыр. Оны қалай не істейміз? Мен тұрдым. Мен тұрдым. Қалай айтып беремін? Ол халық қашан қалай бересіңдер? Өткен аптада шешемден еді. Қашан шешесіңдер енді? Кеш. Шешесің адам өзі. Кім шешеді? Менің адамдар орнына отырдыңдар. Кеш шешесің бе? Босат орныңды. Менің адамдар. Ай, мен жатпышым ай. Бәлкім мырза. Ну, пусть не ругаются на басқаша. Енді түсіндіріп жатыр. Ал жігіттер, еш нәрсені уайымдамаңыздар, жарай ма? Бәрі болады бізде, суда болады бізде, ұқтыңыздар ма? Үйде болады бізде, қырманның мәселесін шешеміз, ұқтыңыздар ма? Бұлақты да шешеміз мәселесін, мәшинетті де шешеміз. Болды жігіттер, барыңдар. Жолдарың болсын. Давай. Оф. Ma bir bele bakıp aldı, basımı da sınıp bıratır. Oy vay ay, vay ay. Basım. İşte şimdi gene. Bitsin de koymaydı. Ne istiyor gerek? Ha? Ne istiyor gerek diyeyim? Bilmeyeyim. Ne isteyeyim işte. Tümün, tümün, tümün. Ey, joğar, joğar. Mine, mine, taptın, taptın, taptın. Joğaltmaş, joğaltmaş sonuma, layu. Kişkin, tümün, tümün. Ey, ötüp gittin, kişkin, joğar. Ey, mine, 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 taptın, oy vay. Joğaltmaş olsun, joğaltmaş. Cami. Oh. Oy vay, oy vay. Kollarına aynalayın, altın boy senin. Altın. Ah, ah. Ey, ne buldu? Of, rahattan kaldım oy. Of, ey, o yerimiz koy. Tümün. Tümün, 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 tümün. Ey. Ağız! Ne Aysara? Ne, ben masajı sayamaydı da böyleysin be? Yok iyi Aysara, ben çay masaj alayım deyip şaşırgan son kişkene ne edip? Otbaslarım beni yatsızsındır. Ne, tarın tarp söyle. Yatsızsındır. Tarp değil mi sana tarımda? Şıgarasın nağız cümüstan. Şıgarmayım. Şıgarasın. Şıgarmayım. Şıgarasın kılış. Şıgarmayım değil mi sana? Ne bu, mıhtı kadar. Mıhtı maman, kalay şıgaram ben o cümüstan. Sen ne bileyim, ben şarvan arlasasın? Ha? Ey sen, вообще өзің айтқан жоқсың ба? Трап көм ба, Сабир істеп. Ей, алдында әкім тұрған жоқ па бақандай? Ей, қылыш. Не? Сені кім әкім қылған? Құдайыңды ұмытайын деген екенсің сен. Дәл сен емес, мен әкім қылған, ұқтың ба? Мен. Сен емессің, мен әкім. Сен емессің деймін әкім қылған. Мен өзім әкім болдым. Ұқтың ба? Өзім еңбегіммен, күшіммен әкім болдым мен. Дәл сенің арқаң демес, ұқтың ба? Аңыз жүрген. Кет үйге. Alayım mı sana? Var. Thank you.
Данияр, ересек адамдар сияқты сөйлесейік. Сен мен сөйлесетін түк жоқ. Менде бар. Балзия? Сен бар ғой, Балзия туралы жаға шу шома. Балзия кетті. Қалай кетті? Қашты. Сенен қашты. Сүйем дейсің. Дәлелдемейсің бе енді сүйетініңді? Адамды сүйу деген артынан аңдып қорқыту емес. Керек болмасаң жіберу керек. Енді маған сенің ақыл үйретуің қалып еді. Мен саған ақыл үйретіп отқан жоқпын. Мен барды бар, жоқты жоқ деп айтып отырмын. Балзия сені сүймесе не істейсің? Жібер, бақытын тапсын. Егер Балзия мені сүймеймін десе, мен бір секунд тостамаймын. Ал егер мен сүйемін десе, мен барынша бақытты болуға тырысамын. Күмәнің болмасын оған. Сенің жүректен теуіп айтып жатқан әңгімелерің маған вообще өтпейді. Онда өкінішті. Сүлдерім қалды. Анау балларың тағы ұрды-ұдырды, тәптен шаршатты. Не істерімді білмейім. Саған рахат. Ерте кетіп мені тастап, мені тәптініш. Еш нәрсе мен ісің жоқ, рахаттадып жатырсын. Ал мен болсам, кәрі сүйрегімді сүйретіп екі ортада ары-бері жүгірудемін. Әй, Темірбек, әй, Темірбек, маған бірдеңе десеш. Бір аян беріп, ақыл айтатын адам да қалмады ғой. Ох, бір белгі берші, Темірбек, бір белгі берші, шаршаттым налар. Жарайды. Алло? Айсара? Не болды? Не болды, Айсара? Айтшы, не болды? Қылыш. Не қылыш? Бірден болды ма қылышқа? Қылыш. Не болды? Қылыш өлді ма? Айтсайш. Қылыш құтырған. Құтырған нес? Ит тістеді ма? Не болды? Әкім болғанын көтер алмай отыр. Білесің бе ол маған не деді? Айтпағанды айтты. Жер қылды мен елдің көзінше. Креслан көтер алмай отыр паң болып. Міндет қылып отыр әкім болған. Әсіресе қызықсың, мен қылышқа бірдеңе болып қалды екен десем. Өзің емес пе, қылыш әкім болсын. Ол анжық, оған еркек болу керек деп. Не керек енді саған? Не сендер ақылдасып алғансыңдар ма? Қолдай салмайсың ба мен көңіл күйімді көріп тұрып? Айсара, қаз сенің көңіл күйіңді шаруам жоқ. Мен өз көңіл күйімді түсіп отырмын мына жерде. Ештеңе мен шаруам жоқ қазір, мен бар ғой. Басым қатып отырмын мына жерде. Сенің мен алысып отыратын шамам жоқ. Сен де маған бәле болдың. Осы үйге келіп проблемаң бітпейді. Бір қыздың соңында ұрит құсап. Керек ет маған сен проблемаң. Балзия, тоқташ. Данияр, мен саған мазалама дедім ғой мені. Тоқташ деп. Енді точно полиция шақырады. Енді аямай. Балзия, тоқташ.
Мен сенен кешірім сұраймын. Полиция шақырмай қойсаң да болады. Енді мазаңды алмаймын. Негізі Арыстан да жаман жігіт емес. Өзің де түсінетін шығарсың. Саған бақыт тілеймін. Жақсы. Сау бол. Жан болсын. Балқия. Ау, апа. Асылым. Ау. Қалаға қашан барасыңдар? Ертең деп отырмыз, апа. Тұқымың өскірлер. Бұл үйде үлкендердің сөзіне құлақ асатын жан қалды ма? Біреуіңе ДНК тапсырмай қой десем, тапсырам деп қырсығып отырсың. Екіншісіңе кетпе десем, кетемін деп райыңнан қайтпайсың. Шақырыңдар бәрін, жиналыс жасайым. Не істеп жүрсің сен? Кеше ғана өзіңше болып жүрдің ғой. Мес сезініп, коронаң басыңды қысып. Арыстан бар ма? Ей, сол балаға бірдеңе болсын, көрсетем мен саған, түсіндің бе? Айсара Далабаевна деген атым бар. Мен ойнауға болмайды. Арыстан! Қай жеріне қызығады осы қыздың, тәштейтіп. Балзия? Сәлем. Сен істеп жүрсің мұнда? Кетем деген жоқсың ба? Жоқ, кетпедім. Не үшін? Сен үшін. Мен үшін? Иә, сен үшін. Қашқаннан пайда жоқ сияқты ғой шын мен. Енді байқап көрейік. Шын менде бір нәрсе шығатын шығар. Бірақ байқап. Давай, давай. Балзия. Байқап дедім ғой, Арыстан. Айсар кетті ме? Иә, кетті. Шәшек жүр. Айсар ұрыспай ма? Ұрыспайды, ыдысты айтып қоямын өзім, жүр. Апам біз не үшін шақыртыпты? Әй, қыздар! Апам біз не үшін шақыртыпты деймін? Біз білмейміз ғой, сіздер білмесеңіздер. Айсара, сен тошыны біліп отырсың, не болып жатқан? Айт! Білмеймін мен, қылшы, түсіндің ба? Ертең Асылым қалаға кетеді, сол үшін шығар. Енді Асылымның кетеді үшін шақырмайтын шығар? Кетсе кетеді да, кім кетпей жатыр қазір? Абысынтай ашулысыз ғой. Менің кететінім емес шығар енді. Соны айтам. Ал. Не жетпейді сендерге? А? Апа, сіз шақырттыңыз о бізді? Әй, қашаннан бері менің айтқаным саған заң бола қалды, ә? Өз білгендеріңді істеп жүрсіңдер ғой. Мынау ел жұрттан ұят болды ғой, а?
Ажырасам дедің, ажырастың ал, үндеген жоқпын. Қосылам дедің, ән, қосыл, үндеген жоқпын. Әй, ұят деген болу керек қой адамды. Жалғыз өзім, сендерді әкесіз өсірдім. Кем қылдың ба? Жоқ, апа. Ең не жетпейді сендерге? Әй, қызың өсіп отыр ғой. Мені-міні болы енді-енді ұзатылайын деп отыр. Анау қатының ішінде балаңды ойламайсың ба? Сен саған не жоқ? Екі балаң бар бақандай. Қатыңмен күндізтін ұрысып. Ал сен үйленем дедің, үйлендің. Қаланың қызын алам дедің ба? Алдың. Спортқа қатсам дедің ба? Қатыстың. Не керек сендерге, а? Сүмірейіп, немеремді тастап екеуім сілейіп келіп отырасыңдар. Үнке жетесіздер. Қартайған шағымда сендер қызықтарымды көрем десем, мені ен тірідей, бауыздандыр. Тірідей, ана жерге көміңдер, одан басқа не қалды маған, а? Әй, маған десең бар ғой, ә, күл болмасыңдар, бүл болыңдар. Маған енді бәрбір, мен сендерден шаршадым, мен сендерден қажыдым. Менде енді күш жоқ. Не істесеңдер, өздерің біліңдер. Әкесің ғой, әкесің ғой, шешесің ғой. Бастарыңа келсін, бастарыңа келсін, жетесіздер. Апа. Апа. Не? Мен жолға шығайын деп жатырмын. Асқар екеуміздің арамызда қандай жағдай болмасын, сізбен ара қатынасымды үзгім келмейді. Осы үйге келгелі бері әрқашан жанында болдыңыз, қолдау көрсеттіңіз. Сізге деген құрметім шексіз. Батаңызды беріңіз. Малқия, сен осы қылдың мен намысыма тиеді деп ойламайсың ба? Әлде істейтін басқа тірлігің жоқ па? Ана балаларға қара, ана магазинде қараусыз қалды. Е, апам ше? Апам тәуір болған жоқ па әлі? Сен Валяның отбасы бар екенін жақсы білесің ба? Оның жүрегін неге ойламайсың? Қалайсың? Сонда не? Валяның жүрегі жүректе менікі не? Ойыншық па? А? Сен неменеге соншама Валя үшін уайымдайсың? От сол үшін мен ДНК сараптамасын жасатам. Балаларға уайымдасаң, өзің қара. Дүкен бір күн жабық тұрса, ештеңе етпейді. Не, Балқия? Мен саған бар ғой, бір сөзді қайталай беріп шаршап кеттім. Егер мен ерім деп мені сыйламайтын болсаң, білген боламыңыз де. Oh.
Айсара. Қайдасың е? Таңғы аста жоқ па? Не киім үтіктелмеген? Шөбімде олай е? Жұмыстан қалам ба мен қазір? Алпашам айт. Екеуіңізге соң кетсе не болып жүр? Енді сушаш. Үлкендердің арасында ондай нәрсе болып тұрады, түсінбеушілік. Сен де есейіп келе жатсың. Кейін бәрін түсінесің. Мам, енді сіз үйге келсеңіздер, болды. Ұрсып шығасыздар. Бір күн тыныштық жоқ. Том и Джерри сияқты. Кім сияқты? Анау мысық пен тышқан жұп бар. Мысық сіз, тышқан папам. Қой сұмшаш, олай деме. Қарашаштың оқуға түскені қандай жақсы болды. Ең болмаса оны құлақ түш. Ұрыстарыңызды көрмейді. Мам, шынында айтсам, сіздерді көріп, есейгім келмейді. Неге? Қой сұмшаш, айттым ғой саған үлкендердің арасында болып тұрады ондай нәрсе. Оның үстіне әкен қазір. Жұмысымен алаңдап жүр. Енді жұмыс орнықпай жатыр ғой. Сен де есейесің қарашаш сияқты, оқуға түсесің, қалаған мамандығыңды таңдайсың. Қарашашта жоқ жанымда кішкене қолғабыс болатын еді осындай кездерде. Темірбек, Темірбек. Мені жалғыз тастап. Ерте кеткенің осының бәрін білген екенсің ғой. Дұрыс дегенсің. Міне, мен қартайған шағымда мүсәпір болып жалғыз отырмын. Құдай бала берсін. Бірақ бала мен қоса сана берсін деушім ет. Балаларың санасыз болса, анаға одан өткен қасірет жоқ. Құдайдың басыма жазған бейнет осы шығар. Қайтем. Көнемін де. Ой, Алла. Темірбекұлы. Жәмила, мен біреу сұраса жоқ деп айтшы. Вообще мазам болмай тұр. Құшбек аға, кімеңіз, кімеңіз? Сен істеп отырсың? Қалай не істеп отырсың? Кабинетінде отырмын. Немене келдің? Ей, қалай немене? Келдің кабинетіме. Сен кетіп қайтып едің, неменеге қайтып келдің? Қайтып келдім. Аудандағылар айтты. Бұл ауылдың лайықты әкімі сенсің деді. Бұрынғы әкім бәрін бүлдірді деді. Вот келдім. Мен нені бүлдіріппін? Білмеймін не бүлдіргенді. Бар кет. Сен кет. Әй. Не? Кет деймін. Кетпеймін мен, сен кет. Әй, қылыш кет деймін саған берді. Мен кабинетім бол, жұмыс орныма келіп отырмын. Кілт менде. Әке кілтті. Неменеге беремін мен? Әй, кілтті әкел деймін. Бермеймін. Қылыш. Кілікті әкел деймін. Бермеймін деймін. Ей, қылыш кілікті әкел. Бере алмаймын мен. Ей, тыныштықпен кілікті әкел деймін саған. Бермеймін. Бермеймін.
Кек көзіме көрінбей. Мұна төрт көз ой байлар. Адам өзгерем десе, бес ақ күн жетеді екен ғой. Өтірік күліп мына бәле екен ғой. Төрт көз. Бұдан көр Айсара жақсы ма деп қалдым. Мына кілтімді енді ешкімге бермеймін. Ойбай. Кешеге жер мәселесі жайлы білейін деп едім. Өде бермедің сол, мен бес баламен бір пәтерде тұрамыз. Әкім мырза. Ана су мәселесі не болды? Екі күнде шешіп беремін дедіңіз. Әлі күнге су жоқ. Мынау шаршап кетті ғой баламен. Ана көрші ауылдан таси беремін. Қасбек, қырманды қашан жүндейсіңдер? А? Жұмыссыз жатырмыз ғой бәріміз. Бала шаға аш. Майлы қалмағандық қой. Неше ай болды? Немене сіздер үндемейсіздер? Алдымызда жатыр ғой. Алдымызда баланы бәрі қатырам. Бәрі. Өткен деп айтамын. Қайда уәделеріңіз? Қайда? А, кім бар? Кім келіп па? Ой, мен бұл келіп па деп сұрап. Кәсі бүгісті бер. Aslım Balkıya, Asgar, Mädibek. Nayıge ne bolğan ne sonşa tınştal? Karapali qayda jür, balalardı kim qarap jatır? Apa! Aysara ne oldu? Uydı basıma öterdi. Apam qayda? Jok qoy. Apamı ne oldu? Jok qoy apam, tappay jürüm. Üştü gülü jok. Jın ma, jay üyde jöydü o? Senderden besip de ketetin şağır. Jürek ustap. Мен қора жақты қарап айтайын. Қора жақты да қарадым мен, жоқ. Ана әйеліңе звондайыншы, жел өкпе. Көршілерге кеткен шығар қазір, көрейін. Уф, осылар өлтіреді бар ғой. Балқия, қайда жүрсіңдер сендер? Біткен жоқ бәл жұмыстарың, апам жоқ қой үйде. Қойш, жақсы жарайды, қазір барам. Еше тыныштық па, не болып қалды? Асылым Айсара хабарласты. Апамыз жоғалып кетіпті. Іздемеген жеріміз жоқ дейді. Жарайды, мен тез үйге кетуім керек, ренжіме. Еше тоқтаңыз, мен де барам. Ах, сиса, қызылы сиса, сиса, сиса. Қалмайды ау кімдер жаяу зорлы қылса. Әкімі ауылымның атымдалып, атандым сол себептен қылыш қосай. Ей, әкім, шыдамаймын зорлығыңа. Сенедің малбасымның молдығына. Қорқамын тағы дүрі соғама деп, сонда да шыдамаймын қорлығыңа. Ә,
Атандамы сол себептен қылыш қосай. Құдай майтыға. Қылыш көке! Ей, паша майт, асқарта, ей! Ішті өтсі? Үмдіп кемейсің ба? Не болды? Апам жоқ. Жер көкті деп таппадым. Жоу қалай? Білмеймін. Көршілердің де таппадым. Әй, болды, уайымдамаңдаршы, алысқа кетпейді ол кісі. Айшаға кеткен шығар. Жоқ, ол жақтан да хабарластым. Жоқ екен онда. Әй, жүр онда, қарайық, әрекет жасайық, дейшті берді дедейік. Жүр, ал ана. Қайда кетті екен, а? Әй, мен басыма сыймай отырай. А? Бір қора болып жүріп, апамның қайда қалғанын білмейсіндер ма сендер? А? Қайнаға. Біз асылым екеуіміз кеткен кезде ол кісі үйде болған. Қойыңдаршы сондай бір мүсәбір бола қалғандарыңды. Қарамайсыңдар ма? Осы үйде тұрып жатқан екеуіңсіңдер ғой. Не көрінді бір кемпірдің бабын баптай алмай? Қарадым ғой мен кезінде осы үйде. Ым-жымын білдірмей. Беретін тамақтарыңа дейін білемін екеуінің. Қою тамақ бересіңдер. Анда-санда пенсиясын жұмсайсыңдар еще. Я, айсын ашылады бересің. Үйге бар, демалшы бар. Сен әйелің сөзін сөйлемей тыныш отыр. Асылым. Не болдың сен кетем деп едің ғой? Енді осындай жағдайда қалай кетем? Соны айтам. Балқия! Қайта кірер есігіңді тарс жаппауың керек еді. Әй, болды есік, песік жүре берсін, не қыласың Айсара? Қойшы сен де тегі. Опрос! Апамды кім қай жерде соңғы рет көрді? Ал! Енді біз айтып тұрмыз ғой, асылым екеуміз кеткен кезде ол кісі үйде болған деп. Мен дүкенге бардым да келдім, жоқ. Мен жаттығуда болдым. Да? Жығылғанға жұдырық демекші, менің де жаңалығым бар. Мен әкім емеспін, офшым. Не оқып қалды? Айсара, мен саған бір жеке қалған кезде айтып берем деп едім. Бәрін естіңдер ал, солай жағдай. Саламатсыздар ма? Неге? О, Құдай берген. Қылыш неге? Ассалаумалейкум. Әй, Құдай берген көрдің ау? А? Әй, не істеп жүрейін ба бала? Амансыздар ма, қалдарыңыз қалай? Қалай жеттің? Асқар қалайсыз? Қалайсыздар? Саламатсыздар ма? Төрлет, жоғары шық. Кел, жоғары шық. Амансың ба? Асқар қалайсыз? Қалайсыз. Сен келеттің кезде звондамайсың ба? Енді солай болып қалды. Кел, төрлет. Жүр, отыр, отыр. Қалай жеттің? Бәрі дұрыс па, үй іші? Жақсы, иә, бәрі дұрыс. Өздеріңіз қалайсыздар? Аман есен, аман есен, иә. Енді өзің де сезіп отқан шығарсың мына атмосфераны. Сәл нашарлау болып тұр жағдай. Апамыз жоғалып кетті. Қайда екенін білмей дал болып отырмыз. А, мен де сол мәселе бойынша келіп тұрмын. Қойш, қандай мәселе? Апам, мен үйімде апам. Немене дейді? Қалай? Қалай? Сол, мен үйімде. Ой, бай, біз мына жақта. Біздің үй тұрып, сенің үйінде не бар? Жеңеше, не болды сізге? Менде оқысының бір баласы мына так. Позор. Әй, Айсара, позор деп айтпашы. Жарайды. Сол аяқ болсыншы, демалсын. Бұлай болмайды, мен барамды алып келем апамды. Мәдібек, уайымдама. Апамда бәрі жақсы. Мен как врач ретінде айтайын, оқысыны өзім тексертем. Денсаулығын көрсетем, уайымдамаңыздар. Тірі болса болды да енді. Иә, тірі ғой тегі, Айсара, қойшы. Әй, қыздар, сендер не істеп отырсыңдар? Қонақ келіп отыр ғой, шай қойсаңдаршы барып. Жақсы. Сүйтіңдер, а? Тыққан пыққандарын шығарыңдар. Апам да қызық. Құдай бергеннің үйіне неменеге кеткен? О, кісі бізге ренжіп жүр. Жоқ, ренжісе Балқиямен кімге ренжісін асылымға? Ой, бұл. Біздің не кінәміз бар? Көтер онан. Айтшы, біздің не кінәміз бар? Сен бұл туралы ешкімге айтпай қойшы. Қой, айналайын, айтпайым. Сүйінші сұрап айтатын нәрсе мамнам.
Uyat koy, pazor özümüzge. Üç oğlu tırıp, kay-kayda bir ölüğün ne var gandiz. Ya, aytpakşı kılış. Sen akımdıktan ketkenin jaksı bol neyiz? Hey, sağan bolmaydı eken ol jumıs. Kötör almaydı ekesin sen. Mına kişkentay ağıldın akım bolıp bitip jürsün. Kala akım bolsan bilmeyim sen ne bolatınındı. Masqara tastalğan bolayın dep turğun. Жарайды енді, Айсара, айта бермеш, түсінгеніңе рахмет. Болар іс болды. Е, Құдай көтер алатындарға береді екен ғой. Қайсыңдар? Кел. Ой, қалың қалай? Жақсы, өздерің. Кел отыр. Кел, не болды? Айсара, мен үйге қайтатын болдым. Неге? Сол? Тыныштық па еді? Тыныш бәрі жақсы. Ey Kılıç, buna balan sen sedirmeye yürgen yoksun mu? Ey Kılıç, sen ne dedin? Kılıç'ın hiç kası yok bu yerde. Ben... Balzia'ya üylenedim oğlum. Oy, ahır soğuzga üylenin de. Ne, oy, oy, ne, ne? Sezin bilesin o Balzia'ya degen. Kıttı olsun. Mine, mine, çıktı degen olsun de bu gürük. Çeşim kabıldadı mı? Tiyme, özü bilet. Ne? Her gün gözüne, ay görünür gözüne deydi. Ne? Kazak'ta tağır makal var. Bas ekeu bolmay, mal törtöp bolmayt deydi. Özü bilet de endi. Sen de teg. Kılış öz. Adibetten beredi oy bul. Jarayd endi buyurgan go. Erteng jolga çıkam. Üydegilerime aparıp tanıştıram Balzia'nı. Aittin ba üydegilerine? Aittim, eskerttim. Barlığın dayındalıңдар dedim. Bara jatırmız dep. Dürüs. Kudalıkka dayındalıңдар endi. Barasıңдар go kudalıkka buyursa. Kılış baradı go. Kakşik be. Baradı go. Buyursa. Одан кейін кеп тұрамыз, екеу, үшеу болып. Ода тұрған не бар? Келесің, ана Қылыш жаңадан монша сабатыр, ой! Туыс-туыс болып моншаға түсе біз. Мен бір... Қолыңыз арады сен. Апам Құдай берген ағаның үйінде қанша күн болады екен? Жағдайы қалай? Қалай ойлайсың? Білмеймін ғой. Мен де соны ойлап отырмын. Апам сіз үйдің іші қаңырап бос қалғандай. Иә. Ана деген берекеміз ғой. Мүмкін сыртынан барып көріп қайтармыз? Жоқ. Демалғаны дұрыс та шығар. Иә, бірақ. Асылым, саған үлкен рахмет. Не үшін? Қайтып келгенің үшін. Апам да маған ана ғой. Мен ол кісіні ерекше жақсы көрем. Білемін ғой. Менен көп қателік кетті. Сен үнемі бәріне қамқор болып жүресің. Апама адалдық көмектесесің. Бәрін бүлдіретін мына мен. Менен де бар. Өзіміз ғой бәрін ойланбай бүлдіріп тастадық. Апамды мазасын қашырдық. Сол кісінің қиналғаны қатты жанына батады. Иә. Апам мықты кісі ғой. Үнемі бәрін ішінде сақтайды. Мақұл ай. Ең алғаш кездескен сәтімді есіңде ме? Сол кезде сені көріп өмірлік жарым болатынын сезгем. Бірақ бір аңдамай басқан қадам бәрін білдірді.
hazır senin... ...seniminde kaytar mümkün emes sıyaktı. Ya bärine özüm kınalım. İlk ortada apam da üyden gitti. Өйткен мен оның үмітін ақтай алмадым. Надеж, қателік екі жақтан болады. Мен өзімді өмір бойы мазалайтын сұрақпен өмір сүргім келген жоқ. Сондықтан да осындай қадамға бардым. Бірақ апамды осы үшін үйден кетіп қалады деп ойламаппын. Саған сенбей ДНК сараптамасын жасатқаным үшін кешірім сұраймын. Бір жағынан дұрыс та шығар. Істің ақырасын біліп жүрсің. Сәлем. Асқар, сәлем, қалайсың? Жақсы, өзің қалай? Жақсы. Әсем, саған бірден айтайын деп едім. Не ғой, қалай айтсам екен. Әсем, мен үйле барғанда адам екеуміздің жеке қалып жаттыққанымызды ел көрсе дұрыс түсінбей қалуы мүмкін. Сол үшін осы жерден доғарайық. Қыз баласың, сенің артынан сөз ерген мен де қаламас едім. Кімнің аузына қақпақ боламыз, одан да осы жерден тоқтатайық. Мені дұрыс түсінді деп ойлаймын. Апа, қалайсыз? Ой, айналайын. Құдай берген келдің бе? Келдім, апа. Дұрыс, дұрыс. Ауыл, ел, аман ба екен? Бәрі жақсы. Өзімнің барғаным дұрыс болды, апа. Иә, бауырларың қалай екен? Жақсы, жақсы. Балаларыңыз уайымдап отыр сізді. Уайымдасын. Қашанғы мен уайымдайым, уайымдасын. Апа? Асылымда үйде екен. Кетпеген екен ғой үйіне, дұрыс. Салтанатпен сөйлестім, апа. Ертең балаларды алып келеді, сізге қарайтын болады енді. Қой? Иә, айттым, апама қарады. Маған немеге қарайды, ә? Енді... Қой, менің қал жақтайым жақсы, бір шауғым шайымды өзім ақ қойып ішем. Сабағынан қалмасын, оқысын. Әй, айын алайын, құдай берген сен де менің баламысың ғой. Мен саған тамағыңды істеп берем, үйіңді жинап берем. Айын алайын. Рахмет, мама ғой, мама дейтін бе, апа. Рахмет. Рахмет. Не көріп отырсыз? Келін жанды көріп отырмын. Мә, қызық осы кино бар ғой. Сен барда теңізде терең емес, жаным, жаным. Өзіңнен басқа жан керек емес. Сезімнен тұңғыш аттап, көзіңе сен жайлы сырды сақтап.